берген аманат денсаулығымызды күтудің ең дұрыс жолы, аурудың дауасын емес, алдын алудың шарасын іздеу. Ол үшін таптырмас дәрінің бірі табиғи шөп тамырлар. Соның ішінде құсдалхинде өсімдігі. Әрбір сөзі Алладан уахи болған пайғамбарымызда, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Құсдалхиндемен емделуді құп көрген. Көне заманында келе жатқан адам баласында, мысалы біздерде үлкен кісілеріміз бар, апаларымыз бар, адаларымыз бар, өсімдіктерді тек тағам ретінде ғана пайдаланбай, олардың емдік қасиетіне де көп мән бөлген. Соның ішінде айта кетерлік болсақ, жанға шифа, дертке дауа деген ауруларымыз жаңағындай емдік қасиеті көп шөп дәрілер, олардың ішіндегі айта кетерлік болса, сонда дүние жүзі бойынша жасалатын дәрі-дәрмектің 40% өсімдіктен жасалынады. Құсдалхинде өсімдігінің пайдасы. Құсдалхиндейміз, ол шығыс шақта, құсдалхинде дейді, мысалы, одолхинде деп келеді, ал бізде латынша орысша оны қостус деп атаймыз. Біздің қостусымыз ол күрделі тамыр, тропикалық өсімдік болғандықтан, оның тамыры 2 метрге, жаңа, биіктігі 2 метрге дейін жетеді, тамыры өте қалыңдау келеді, жуан келеді. Ал оның екі түрі болады, ақ және қара. Қара түстісі ол Аль-Хусул Бахри дейді, теңіз қостусы дейді. Ал ағын Аль-Хусул Хинди дейді, ол үнді қостусы дейді. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келген хадистарының көбісінде айтылатыны үнді қостусы. Пайғамбарымыз бірде саллаллаху алейхи ва саллям Айша анамыздың қасында отырған бір әйелдің баласына көз түсетін мұрнынан қан тамшылап тұрады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сұрайды, мына сәбиге не болған дейді. Сонда қасындағы әйел айтады, оның бадамшасы дейді, мына мұрны мен тамағындағы миндалин сонысы асқынған дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, неге балаларыңа жандарың ашымайды дейді. Жаңағы құсдалхиндейді алып, жеті рет суға езіп, ішкізсін дейді. Соны айтқанында істегендіктен жаңағы әйелдің баласын жазылғандық туралы айтылады. Қандай ауруларға ем? Енді ол емдік қасиет өте көп. Бізде айта кетерлікте жаңағы қарасында ашылығы басымдау келеді. Ал ағында оның жаңағы құсдалхинде бахри дейді, ол жерінде емдік қасиеті көбірек болады. Екі түрі болады, сондықтан таңдаған кезде, қолданылатын кезде негізі ағын таңдаған жөн болады. Енді ол Индия мен, жаңа Үндістан мен Қытайда өседі. Бірақ майын Үндістанда көбірек шығарады. Үндістандық болғандықтан ол майы көбірек сол жақтан шығады. Құсдалхиндейді көбінесе бізде Қазақстанда Үндістандан алып келінгенін ішкізеді. Майын болмаса ұнтағы болады. Дайын түрінде. Құсдалхиндейдің емдік қасиеті. Енді ол бізде медицинада ең көп қолданылатын зәр шығару жолдарына. Ең бірде бір пайдасы зәр шығару жолына пайдаланады. Және де бауыр, бүйрек, және тағы басқа сондай ас тамақ қорытатын, ас қорытатын ағзалардың бұзылуын алдын алады. Көбінесе бүйрек қой, бізде адамдарда көбінесе бүйрекпен ауырады, бүйректен давлениеді көтеріледі, және қан қысымы. Және де бұл қан қысымын реттейді, иммунитетті көтереді. Иммунитет көтерілгеннен кейін адамның ішіндегі өзінің асқазанындағы түтікшелер өзі жұмыс жасай бастайды. Оны профилактика ретінде де ішсе болады. Оны белгілі бір ауруға ғана емес, аурудың алдына алу, жаңағы айттым, бүйрек, жаңағы өт жолдары, жаңағы тамақ қорытатын, бұзылатын алдын алу мақсатында да ішсе болады. Оны алдын ала жаңағыдай, мысалы көбінесе баласы бар үйде оны түтетіп иіскетеді. Кейін тыныс жолдарында жаңағы қақырық дейміз жаңағындай өкпе ауруларын болмас үшін оны алдын ала иіскетеді. Плевнерит дейді, пленарит дейді, сол ауруларға қаратай көбірек иіскетеді. Емге қалай қолданады? Оны пайдаланған кезде де жаңағы бәріміз білеміз, балмен, суға езіп пайдаланса болады, балмен пайдаланса болады, және де өзін жаңағындай түтетіп иіскесе де болады. Мына тыныс жолдарын ашады, жүрек ауруларын емдейді, және де мына асқазандағы жатырға жалғанған тоқішектерге өте бір пайдасы көп. Енді оны күніне 3 уақыт ішеді. Бір қасықтан күніне 3 уақыт ішкен абзалырақ. Одан көп болып кетсе де мына өттің ашылығын көтеріп жібереді. Кейбіреу майларын оны іше алмайды, майларын іше алмағандықтан жаңағы капсула түрінде шығарып жатыр. Бірақ капсуласынан гөрі ұнтағы жақсырақ. Бірінші кезде ішкен кезде бірінші бір қасықтан бастаймыз. Ең алдымен басталған кезде бір қасық ішеміз, одан кейін демаламыз, сәл екі күн, сосын екі қасықтан бастаймыз. Үш күн демаламыз, үш қасықтан бастаймыз, сосын кейін күнделікті 10 күн ішеміз, үш күніне 3 резден. Одан кейін 10 күн демаламызда күніне қайтадан кейін қарай түсеміз.
жағы екі қасық, үш қасық емес уже, бір қасық. Одан кейін екі қасық, екінші күні, үшінші күні бір қасық. Сон қайттан көтереміз. Екі қасық, үш қасық деп. Сөйтіп, араластырып, оны жағы ретін чередовать ету керек. Қыздар, хинди мен басқа шөптерді араластыруға бола ма? Жаңағындай шөптермен, мысалы, басқа да шөптермен хризальхинди, зімбір болсын, басқасы болсын араластыра беруге болады. Оның ешқандай зияны жоқ. Шөп дәрі болғандықтан оның зияны тимейді, тек пайдасы тиеді. Өйткені организм біздің ағзамыз өзіне керек нәрсесін ғана алады. Керек емес нәрсесін өзі тазалап, жүректің төрт клапанымен өзі тазалап отырады қанмен. Сидірді қиыспен араластырып ішсеңіз, бір күн қиысты, бір күн сидірді ішсеңіз болады. Жаңағы бәріміз білетін қара зерен майы, чёрный тмин, оны ішсе болады. Ол жаңағы медицинада, ислам медицинасында көп кездесетін қара зере. Жаңағы біздің зімбіріміз, жаңағы кустархинди и жаңағы сидр. Оларды араластырып шеберге болады, ешқандай зияны жоқ. Кустархинди өсімдігін кімдерге қолдануға болмайды? Екі қабат әйелдерге болмайды, ішуге. Емізулі әйелдерге болмайды. Бірақ сол екі қабатқа жаңа көтергенге дейін профилактика ретінде тоқтатпай ішуге болады. Кейін еміз болғаннан кейін, емізгеннен кейін, бір жылдан кейін қайта